Сәлем достар, менің атым Асель, және бұл видеода біз сіздермен IELTS туралы сөйлесетін боламыз. Жалпы IELTS дегеніміз не, қандай түрі бар, қалай тапсырамыз, қайда тапсырамыз, ондай болса, бастайық. IELTS дегеніміз International English Language Testing System, яғни халықаралық ағылшын тілінен арналған сынақ тесті. Демек, ағылшын тілінен сіз өзіңіздің деңгейіңізді көрсету үшін осы IELTS тесті тапсырасыз. Көбінесе адамдар оқуға тапсыруға, шетелге немесе магистратура, докторантура тапсыруға осы IELTS тесті тапсырып жатады. Сол үшін оның маңызы өте жоғары. IELTS тестінің құрылымына келетін болсақ, ол 4 модульден тұрады: listening, яғни тыңдау, reading, оқу, writing, жазу және speaking, тілдесу. Және осы IELTS-тің өзін екіге бөлеміз біз: academic және general. Академик деген сөз ол академиялық, яғни сіз оқуға тапсырған кезде колледжға, шетелге немесе осы Қазақстанда магистратура, докторантураға да қазір IELTS-ті сұрайды, сол кезде ол академик IELTS болып табылады. Ал егер general IELTS болатын болса, ол жалпы, көбінесе оны иммиграцияға немесе жай ғана өзіңіздің деңгейіңізді көрсету үшін тапсырады адамдар. Және оның айырмашылығы IELTS академик пен IELTS general'дың reading пен және writing-ді. Яғни оқу мен жазу айырмашылықтар болады, бірақ басқа speaking мен listening ол бірдей. Енді осы тесттің бағалау жүйесіне келетін болсақ, ең жоғарғы балл ол 9 балл, ең төменгі 1 балл. Яғни сіз енді 9 балл алып жатсаңыз, демек сіз сол ағылшын тілінің мамансыз, тілдің иесіз деуге де болады. Бірақ көбінесе Қазақстанда мен ойымша адамдар 6-0, 7-0 алып жатады, докторантураға түсуге, немесе Назарбаев университетіне түсуге. Мысалы, мен өзім ойымша 5-0 уже күшті балл, өткені 5-0 деген ол B1, яғни intermediate, ал егер 6-0 алатын болсаңыз ол B2, яғни upper intermediate деген сөз, 7-ден жоғары ол уже C1, яғни advanced, жоғарғы деңгей ағылшын тіліндегі. IELTS сынағын қайда тапсыруға болады десеңіз, міндетті түрде осы www.ielts.org деген сайтқа кіріп, өзіңіздің мекенжайыңызға ең жақын тест центрін тауып, сол жақта тапсырсаңыздар болады. Көбінесе ол British Council мен Interpress. Мысалы, адамдар Астанаға немесе Алматыға келіп, осы тесттер тапсырып жатады, бірақ басқа қалаларда да бар Қазақстанда. Және қазіргі уақытта бағасы 71 мың деп тұр. Яғни сіз осы төлемді жасау арқылы IELTS-ға тіркелесіз. Және тіркелетін болсаңыз, алдын ала қараған дұрыс, өткені кейбір кезде, мысалы әсіресе жазда адамдар көбісі тапсырып жатады, IELTS сол үшін орында болмауы мүмкін. Сол үшін міндетті түрде алдын ала қарап шығыңыздар. Тағы бір айта кететін факт, IELTS туралы: сіз сертификатты алғаннан кейін, ол сертификат 2 жылға жарамды. Мысалы айтайық, 2020 жылы тапсырған болсаңыз, 2022 жылға дейін, дәл сол уақытқа дейін, сол тапсырған күніңізге дейін сіздің сертификатыңыз жарамды болады. Мысалы, шетелге тапсыратын болсаңыз, биыл болмаса, келесі жылы дәл сол сертификатпен тапсыра аласыздар. Енді ең қызықтысына көшейік, ол осы IELTS сынақтың форматы және тесттің мазмұны. Бірінші listeningнан бастаймыз. Listening ол тыңдау. Listening 30 минут болады және ол 40 сұрақтан тұрады, 4 бөліктен тұрады. Мысалдарды қарасаңыздар болады. Келесі ол reading. Reading ол оқу, оқылым. Бұл жерде 3 үлкен мәтіннен тұрады және сізге жалпы 60 минут беріледі, 40 сұрақ болады. Әр мәтін қиындай түседі. Мысалы, бірінші мәтін екінші мәтінге қарағанда оңайырақ, және үшінші мәтін ол ең қиын болып табылады. Ал енді ең қиын модульдардың бірі ол writing. Менің студенттерім де оны жек көреді. Асель teacher тек қана writing жасамайықшы деп айтады көбінесе. Жалпы IELTS-та осы writing неге қиын болып саналады? Өйткені сізге 2 тапсырма беріледі және сол 2 тапсырмаға 60 минут беріледі. Бірінші тапсырмада сіз кем дегенде 150 сөз жазуыңыз керек, бір диаграмманы сипаттап талдауыңыз керек. Және келесі тапсырма ол эссе, яғни шығарма жазуыңыз керек 250 сөзге. Сұрақтары өте қызықты болады, бірақ көбінесе сол үшін міндетті түрде оны алдын ала дайындалу керек. Жалпы кез келген модульді алып қарайтын болсақ, IELTS-ға міндетті түрде алдын ала дайындалу керек. Өйткені, мысалы, тіпті ағылшын тіл мамандарының өздері, олар көбінесе аз балл алып қалады, егер дайындалмай баратын болса. Өйткені IELTS деген ол тек қана сіздің жаңағы тіл деңгейіңіз емес, одан бөлек ол сіздің техникаңыз, қаншалықты сіз жақсы дайындалдыңыз. Мысалы, оқылымда 40 сұраққа 60 минут беріледі, сіз 3 үлкен текст мәтін беріледі. Сол үшін сіз деген осы уақыттың ішінде үлгеріп, сканинг, скиминг техникасын пайдаланып істеуіңіз керек болады. Бұған міндетті түрде әрине практика керек.
Дәл осындай нәрсені біз жаңағы listening-ға да айта аламыз, writing-ға да айта аламыз. Сол үшін міндетті түрде үлкен дайындық қажет. Енді speaking модулі, жалпы speaking модуль ол басқа 3 модульдан бөлек өтеді. Мысалы, бөлек күні болуы мүмкін, бір күн бұрын, немесе бір күннен кейін, немесе дәл сол күні да болуы мүмкін, бірақ 3-4 сағат айырмашылық болады. Жалпы сіз мысалы speaking тапсырған кезде алдын ала сізге бәрін айтады, сағат неште келу керек, қашан келу керек, қай күн келу керек деп. Және сіз бір кабинетте сол ағылшын тілі маманымен бірге 11 немесе 15 минут аралықта сіздер тілдесесіздер. Ол 3 бөліктен тұрады. Part 1, яғни көбінесе ол сізге қатысты сұрақтар, интервью ретінде жүреді. Your interest, мысалы сіздің хоббиіңіз, your job, your hometown, сіздің тұрған мекеніңіз, немесе жұмысыңыз жайлы сұрауы да мүмкін. Және келесі part 2 ол монолог, яғни монолог дегенде сізге 2 минуттай сіз сөйлеуіңіз керек болады. Белгілі бір тақырыпқа осындай карточкалар беріледі, және сол жақтағы бүкіл сұраққа жауап беріп сіз сөйлеп шығасыз. Және үшінші part ол екінші партпен кішкене қатысты болады. Яғни тақырыптар бір, бірақ кішкене ашық түрде анықтап сөйлеуіңіз керек болады. Және бұл да көбінесе монолог ретінде жүреді. Енді осы IELTS сынағының жалпы тапсыру уақытысы 2 сағат 45 минут, оның ішіне жаңағы listening, reading және writing кіреді, және speaking бөлек күні болады, немесе 1-2 сағат бұрын, немесе кейін болады. Енді осы IELTS-ті қалай тапсырамын деген кезде оның 2 түрі бар. Computer-based немесе paper-based. Computer-based деген сіз компьютермен жұмыс жасайсыз, яғни сіздің listening бәрі компьютерда болады, reading соның бәрін жазасыздар, мысалы writing болмаса компьютерда жазасыздар, және солай тапсырасыз. Ал paper-based деген сөз ол сізге кәдімгідей кітапша береді, қалам береді, сонымен бірге сіз жаңағы бірінші listening тапсырасыз, сосын кітапшаңызбен тестіңізді өткізесіз, сосын кейін reading, сосын writing деген секілді, яғни бәрі жазбаша болады. Бұның айырмашылығы сол тек қана форматта деп ойлаймын, компьютер немесе кітапшада. Мен ойымша ол адамға байланысты, қайсысын таңдағыңыз келеді, бірақ менің өзімнің сізге кеңес берерім ол computer-based тапсыру, өйткені ол тез болады, яғни сізге белгілі бір уақыт берілмейді. Мысалы, paper-based-дағындай 15 минут сізге қателеспесем listening тапсырған кезде береді, жауаптарыңызды көшіріп алу үшін. Бірақ computer-based-та сіз бірден жауабыңызды сол нұсқада жазып тапсырасыз. Яғни бұл жерде уақыт үнемдеу, және енді computer-based болған кейін ковидтен кейін мен ойымша көбіміз үйреніп қалдық, сол компьютерда жазуды. Және writing-та computer-based-та жазған кезде сіздің қанша сөз жазғаныңыз бірден көрініп тұрады. Менің студенттердің көбінесе мазалайтын сұрақтары ол Әсел teacher енді қалай дайындаламыз, жалпы менің деңгейім жете ме IELTS-қа дайындалуға, неден бастаймын, қандай кітап деген сұрақтар көп сұрайды. Сол сұрақтардың барлығына мен келесі видеода жауап берем. Осы видео міндетті түрде лайк басып, комментарий қалдырып кетсеңіздер болады, және IELTS тапсырайын деп жатқан достарыңыз болатын болса, соларға жіберсеңіз де болады. Онда келесі видеода көріскенше. Bye!